Облыста жер мәселесіне байланысты түйінді тұстардың бары рас. Мұның соңы әлеуметтік тұрақсыздыққа әкелетіні белгілі. Үлескерлер дауы кез келген шаруашылықтың ішкі мәселесі. Ал атқарушы орган тек заң шеңберінде қызмет етеді. Ашығын айту қажет, өңірде жер мәселесі әлі де бас ашық күйінде тұр. Дегенмен облыс әкімінің орынбасары түсіндірме жұмыстары нәтижесінде үлескерлер дауы рет-ретімен шешіліп келе жатқанын жеткізді. Сондықтан бұл мәселеге байыппен қарап, сабырмен шешім қабылдау қажет дейді. Брифингте Қайрат Ырзақұлы атқарушы органның ашықтығын қамтамасыз ету үшін облыс әкімінің орынбасарлары әр 90 сайын баспасөз мәслихатын өткізіп тұратынын айта келе, жалпы өңірдегі қоғамдық саяси ахуалдың тұрақты екенін атап өтті. Қазір біз шаруашылық бойынша соңғы түсіндіру жұмыстарының арқасында заңды түрде жаңағы уақытымен кезең-кезеңмен бөліну болса бөліну немесе жаңағы ары қарай қалай шаруашылық жұмыс жасау бойынша түсіндірме жұмыстары жүргізіліп соның арқасында қазір тұрақтылық орнап келе жатыр. Жасырын еш нәрсе жоқ, осы шаруашылықтағы азаматтардың жаңағы осы мемлекеттік органдардың алдарына келіп шеруге шығамыз немесе бір нәрсеге шығамыз деп жаңағы қорқытатын болса бір мәселеміз шешіледі деп ойлайды. Ол мәселелердің бәрі заң түрінде шешілетін болады, өйткені қандай да мәселе болса мемлекеттік қызметкер заң шеңберінен шыға алмайды.